Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу жасайық. Аудан әкімдері неліктен мемлекеттік қызметкерге сай әдеп этикасын сақтамайды? Бұқаржы ауданына қарасты Шешенқара селолық округінің әкімі ауыл тұрғындарына дөрекі сөйлегені үшін кеңестік жазаға тартыла жаздады. Қарағанды облысында ұлттық спорт түрлері кенжелеп қалған. Ауылдық жерлерде спорт түрлерін дамытуға жағдай жасалмай отыр. Төтенше жағдай орын алғанда әлеуметтік желі арқылы халықты жедел ақпаратпен қамтамасыз етіп, адам шығынының алдын алуға болады. Аталмыш тың идея Қазақстан, Белоруссия мен Ресей елдерінің төтенше жағдайлар министрлігі өкілдері бас қосқан жиында айтылды. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жұмыс сапарымен аудандарды аралады. Бұл жолы Шет, Абай аудандарына барып, салынып жатқан әлеуметтік нысандардың құрылысымен танысты. Абай ауданы Құрма ауылындағы мектептің құрылысы 2014 жылы басталған, ал нысанның жалпы құны 750 миллион теңгеге бағаланыпты. Бүгінде мектептің негізгі жұмыстары соңына жеткен, енді тек ауланы абаттандыру мен техникалық құрылғыларды орнату істері атқарылуда. Облыс әкімінің бірінші орынбасары аудандарға сапарында 320 орындық мектептің құрылысын барып көрді. Абай ауданымызда 32 мектеп бар. Биыл бізде екі күрделі жұмыстар өткізілетін болады. Ол село Сариптаға, Дзержинский орта мектебінде, одан кейін Мерей кешенінде сол шатыр жөндейміз бұл мектептің. Сол екі мектепте сондай күрделі жұмыстар өткізіледі. Одан кейін келесі жылдары бізде Абай қаласында балабақша салыну керек. Соған бүкіл заявкаларымыз бәрі беріп, управление образованияға, одан кейін министерство образованияға бәрі заявкалар берілген отыр. Енді қалай, нәтиже қалай болды? Жақсы нәтиже, 91.8 бар, средний бар, ең жоғары 108. 108. Жұмыс тобы келесі бағытында Шет ауданы Нұраталды ауылында болды. Онда биылғы жылы қолданысқа беріледі деген дәрігерлік амбулаторияны да бақылап қайтты. Амбулаторияның құны 113 миллион теңгеге есептелген. Медициналық орталықтың қабырғасы тұрғызылып, терезелері де салынған, жылыту қазандығы да дайын. Қазіргі таңда бұл ғимараттың дауласына көріктендіру жұмысы жүргізіліп, техникалық қондырғылар қойылмақ. У нас началось строительство. Бізде құрылыс 2015 жылы басталған, осы айдың соңына дейін аяқтауымыз керек. Ғимаратты тұрғызуда отандық материалдарды пайдаландық. Екі нысанның да құрылысы маусым айында аяқталмақ. Облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаев ғимараттардың жұмысы сапалы жасалып, әрі барлық жағынан техникалық талаптарға сай болуын тапсырды. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жырау ауданы Шешенқара селолық округінің әкімі тәртіптік кеңестің жиынында басты кейіпкерге айнала жаздады. Ауыл тұрғындары дөрекі түрде сөйлейтін әкімнің үстінен арыз түсірген. Алайда екі тарап ымыраға келгендіктен айыптаушы арызын қайтып алған. Дегенмен тәртіптік кеңес мүшелері аталмыш іске байланысты шағын тергеу жүргізіп, тараптардың келісімге келуіне байланысты істі жапты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет мамандары бұл жайтты басқа әкім қараларға да сабақ болсын дейді. Сондай-ақ өз қызметкерін заңсыз жұмыстан шығарған Қазбек би аудандық мемлекеттік кіріс бөлімінің қызметкерлеріне қатысты істе қарастырылды. Тәртіптік кеңес тұрғындарға тіл тигізген әкімге қатысты істі тоқтатты. Есесіне Қазбек би аудандық салық қызметкерлеріне отырыс мүшелері қатулы қабақ танытты. Оларға әріптестеріне қатысы жоқ тексеріс жүргізіп, ешбір айыптаусыз қызметкерді жұмыстан шығарғандары таяқ болып тиді. Кінәлілер отырысқа толықтай шақырылғанымен тілшілер қауымын көргеннен кейін залға тек қана бір қызметкердің кіруге дәті барды. Мемлекеттік кіріс басқармасының қызметшілерін шақырдық. Тәртіптік материалдар бойынша бір кісі қатысты, қалғандар келіп кетіп қалды. Олардың қатыспағандығы жауапкершілікке тартылмайды деген мағына білдірмейді. Кімге қандай жаза береміз деген ұсынымды сол жердегі жаңа басқарманың басшысы, мемлекеттік органның бірінші басшысына енгіземіз. Одан кейін сол енгізілген ұсынымның орындалуын бақылайтын боламыз. Тәртіптік кеңесте қарастырылған 8 іс бойынша екі шенеунікке қатаң шешім шығарылып, қалғандарына ескертулер жасалды. Ал жұмысынан босатылған салық қызметкері бұрынғы орнына қайтадан жұмысқа алынатын болды. Мемлекеттік кіріс басқармасының қызметкерлері өз кінәлерін мойындады. Свою вину признаю, что
Өз кінәмізді мойныма аламын. Иә, жұмыс барысында қателіктер жібердік. Жетекші үкімімен бізге тапсырылған қызметтік міндеттерімізді дұрыстап орындаған жоқпыз. Сондай-ақ отырыс мүшелеріне жемқорлыққа қарсы тексеріс нәтижелері туралы ақпарат ұсынылды. Тәртіп кеңесінің ақпараты бойынша орта және шағын бизнесті субсидиялау ережелері туралы заңнамалық актілердегі жетіспеушіліктер анықталған. Оларда мемлекеттік қызмет көрсетудің уақыттары жазылмаған. Ал әскери комиссариаттардағы медициналық комиссия құрамы жылдан жылға жаңармай келе жатыр. Аталмыш факт сыбайлас жемқорлықтың жол алуына мүмкіндік береді. Тәртіптік кеңесте қарастырылған барлық құрылымдарға қателерін жөндеуге байланысты 40-қа жуық ұсыныс хат жіберілді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 6-шы маусымда бастау алған мұғалімдердің жазғы мектебі аяқталды. 10 күнге созылған білім жетілдіру курсына облысымыздың әр түпкірінен келген әлеуметтік психологиялық саладағы және жаратылыстану гуманитарлық бағыттағы мамандар қатысты. Оқу әдістемелік жиын 3 тілде сабақ беру бағдарламасын жүзеге асыруға бағытталған. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Осымен 3-ші жылы өтіп отырған ұстаздардың жазғы мектебіне биыл 800-ге жуық қатысушы келген. Олар облысымыздың алыс аудан мен ауыл және қала мен қалашықтарының мамандары. Облыс орталығында өткен басқосу 2 аптаға созылды. Жаңарқа ауданынан келген Еркебұлан Игенов бұл алдағы 3 тілді білім беру бағытын іске қосудағы нәтижелі бастамалардың бірі болғанын айтады. Бұл курс мұғалімдерге көп көмек көрсетеді. Мен ойлаймын, алдағы уақытта да бұл әлі де жалғасын табады деп айта кетер болсам, енді ұлағатты ұстаздарға қарап біз бой түзейміз, жас ұстаздардан біз жаңалық күтеміз. Сол себептен көп тәжірибе алмасу болды. Тәлімгерлерге арналған аталмыш шараға орыс тілді мектептерде қазақ тілін үйрету бағыты бойынша тренингтерді Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университетінің ұстаздары өткізуде. Сондай-ақ жаратылыстану пәндері бойынша әдісімен бөлісіп жатқандар британдық кеңестің тренерлері. Мектептегі шетел тілін үйретудің қыр-сыры мен Қарағанды мемлекеттік университетінің мұғалімдері бөлісуде. Жазғы мектеп штабтары қаламыздың нөмірі 1-ші, 83-ші, 57-ші және 101-ші жалпы білім беру ордаларында орналасқан. Бұл курстың ерекшелігін айтып кеттік. Ағылшын тілі информатика пәні бұл ауылдық мектептерге арналған болса, ал химия, биология, информатика бұл тілдік құзыреттілікке байланысты болып тұр. Бұл шарадағы басты назар ауыл мектептері өкілдеріне аударылды. Алдағы уақытта 3 тілде сабақ өтуге тиісті бастауыш сынып мұғалімдері де қалыс қалған жоқ. Осы уақыт аралығында әрбір қатысушының керекті жағдайы жасалып, уақытша тұрақтайтын орында қарастырылған. Курс соңында білімдерін жетілдірген барлық оқытушыларға сертификат табысталды. Сымбат Санатқызы, Төлеген Рашидов, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, біздің арнадан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қарағанды облысы бойынша ұлттық спорт ақсап жатыр. Тұралап қалған салаға қаражат бөлінер емес. Бұл мәселеден спорт басшылығы хабардар болса да көңіл аудармай келе жатыр. Қазір аймақта ат спорты, биатлон, жүзу секілді спорт түрлері ақшаның жоқтығынан жұтап тұр. Бұдан бұрынырақта Сарыарқа, Шахтер, Тұлпар секілді бірнеше спорт клубтарының сатылатыны туралы ақпарат шыққан болатын. Командаларға қатысты шындықты орталық коммуникацияларда өткен жиынға қатысқан тілшіміз біліп қайтты. Ұлттық спорттың иесі мұрнына да бармайтын спорт басшылығы бүгін брифингке келді. Алдын ала дайындалған баяндамасын 11 минут бойы қағаздан көз алмай оқыған Наталья Сухорукова қазақ спортына келгенде жауырды жабат оқыды. Ауылдық жерлерде спорттың тұралап қалғанынан да бейхабар. Тіпті Наурыз мерекесінде де ұлттық спорт түрінен сайыстар ұйымдастырылған жоқ. Бар болғаны 6 адамға 3-9 мылақ тақтасы беріліп, жұрнақ ретінде көзге көрсетілді. Брифинг барысында тілшілер қауымының қойған сұрағына жауабын қаражаттың жоқтығымен байланыстырған Сухорукова ханымды спортшылар дайындалатын алаңдардың тапшылығы да алаңдатпайтын секілді.
Также планируется строительство 6. Қалалар мен аудандарда 6 спорт кешені мен 6 емдеу сақтандыру кешенінің құрылысы жоспарлануда. Бүгінде жергілікті бюджет есебінен салынып жатқан Ұлытау ауданындағы спорт кешенінің құрылысы аяқталуға жақын. Спорт десе ішкен асын жерге қоятын қауым бүгінде Сарыарқа хоккей командасы мен Шахтер футбол клубының тағдырына алаңдаулы. Себебі осыдан біраз уақыт бұрын спорт жанкүйерлерінің арасында командалардың сатылатыны туралы ақпарат қызу талқыға түскен болатын. Бірнеше рет сатылымға шығарылған командаларды сатып алуға ешкімде құлық танытпаған. Жиынға қатысқан Наталья Сухорукова командалар тағдырының әрі қарай қалай болатынын дөп басып айтып бере алмады. Клубы должны уметь зарабатывать деньги на и на продаже игроков, и на выращивании своих спортсменов, то, что делается во всем мире. Осылайша спорт саласы тұралап жатса да спортшылар сүйіктісін жалғастыруда. Аймақ бойынша 3000-ға жуық спорт мектептері мен секциялар бар. Онда 400000-ға жуық адам спортпен шұғылданады. Ұлттық құрама командаға спорттың әр түрінен 1168 адам мүше болған 12 спортсмен Рио-де-Жанейрода өтетін жазғы олимпиадаға жолдама алған. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Төтенше жағдай орын алғанда әлеуметтік желі арқылы халықты жедел ақпаратпен қамтамасыз етіп, адам шығынының алдын алуға болады. Аталмыштың идея Қазақстан, Белоруссия және Ресей елдерінің төтенше жағдайлар министрлігі өкілдері бас қосқан жиында айтылды. Тәжірибе алмасу барысында қаламыздағы тыныштықты сақтау мақсатында орнатылған 260-ға жуық бейнебақылаудың жұмысы шетелдік меймандар мен тілшілердің назарына ұсынылды. Кездесуде Беларус Республикасы мен Ресей Федерациясының төтенше жағдайлар министрлігі өкілдеріне жергілікті мамандардың оқыс оқиғаларға төтеп беру дайындық деңгейлері жөнінде баяндады. Аудиторияларды аралатып, қала көшелерін бейне бақылау арқылы қадағалайтын бөлімнің жұмысымен таныстырды. Делегация мүшелері біріккен диспетчерлік кезекші қызметі, баспасөз қызметі, ақпараттық талдау бөлімінің жұмыстарын көздерімен көрді. Осы үш күннің ішінде біз Астана қаласында, Қарағанды облысында және Ақмола облысында боламыз. Үш облыста да көрсететін жағдайлар өте көп, көрсететін жұмыс, атқарылған жұмыс өте көп. Және де біздің әріптестерімізде бізге берер жаңа тәжірибелері бар. Сондықтан да осының барлығы біздің азаматтарымыздың төтенше жағдайларға дайын болуға және осы қағидаларды, жүріс-тұрыс қағидаларын үйренуге көмектеседі деген ойдамыз. Әлеуметтік желілерде қаптаған жалған ақпараттардан қоғамды сақтандыру үшін бірлесе жұмыс жасау бүгінгі күннің басты талабы. Жиынның басты мақсаты азаматтарды түрлі төтенше жағдайларға төтеп беруге дайындау, дейді ұйымдастырушылар. Ресей Федерациясы мен Беларус Республикасының төтенше жағдайлар министрлігінің делегаттары әлеуметтік желілер арқылы өмір қауіпсіздік негіздеріне оқыту мен төтенше жағдайларды әрекет ету бойынша сұрақтар өз елдерінде тәжірибемен ұқсас екендігін атап өтті. Әр жыл сайын ахуалды бір тақырып қозғалады. Биылғы тақырыбымыз өте ауқымды түрде талқылануда. Шынымен әлеуметтік желі арқылы таратылатын жалған ақпараттарға абай болғанымыз жөн. Бұл осы семинарымыздың бір өзгешелігі. Бірақ ең бастысы халықты бар ақпаратпен қамтамасыз ету. Тәжірибе алмасу жұмыстарынан бөлек қонақтарға кеншілер астанасы бойынша Долинка кентіндегі саяси репрессия құрбандарына арналған мұражайға Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті мұражайына экскурсия ұйымдастырылды. Асыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, жаздыгүні таза ауада жанға жайлы көлеңкеде отырып шетел және қазақ классиктерінің шығармаларын оқуға болады. Гоголь атындағы Қарағанды облыстық әмбебап кітапхана шаһар тұрғындарына арналған жазғы оқу қаласы акциясының шымылдығын ашты. Аталмыш жоба биыл 4-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Кітапхана қызметкерлері саябақтағы оқу алаңына 300-ге жуық белгілі қаламгердің туындысын қойған. Ондағы мақсат оқырмандардың бойына елжанды қасиеттерді сіңіріп, кітап оқуға деген қызығушылықтарын арттыру. Ұйымдастырушылар жобаның өзіндік аудиториясы бар екендігін айтады. Кітап сүйер қауым дәстүрлі шараның басталуын тағатсыз күтетінде көрінеді. Жазғы оқу қаласы әр аптаның бейсенбі мен сейсенбі күндері оқырмандарға қызмет көрсетеді. Тағылымды акция қыркүйек айына дейін жалғасады. Жобаны жүргізудегі мақсат қоғамның кітапқа деген қызығушылығын ояту, ересектер мен жастарды кітап оқуға тарту, сонымен қатар балалардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру болып табылады. Жоба
төртінші рет жүргізіліп отыр дедік. Осы уақыттар аралығында өз оқырманы бар. Өйткені кез келген оқырман бұл жобаның оқырманы бола алады. Оларға ешқандай шектеулік қойылмайды. Олар келіп жаңағы кітапты алып үйлеріне алып кете алады. Қайтарғысы келсе келіп қайтарады, немесе өздеріндегі бар кітапханадағы, өз кітапханаларындағы жеке кітаптарды осында әкеп өткізе алады. Жазғы маусым инфекциялық аурулардың өршитін кезеңі. Күн жылығанда вирустар көбейіп, тамақ судың да тез бұзылуына келеді. Кейбір сауда орындары да тұрғындар да гигиеналық талаптарды сақтай бермейді. Өткен жылғы маусымда 4 хроникалық гепатит, 2 вирусты гепатит, 6 туберкулезбен ауырған адам тіркелген. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қазыбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы өткізген жиында маусымдық инфекциялық аурулардың алдын алу жолдары қарастырылды. Инфекцияның өрістейтін мезгілі маусым 42 айлары. Балалар да ересектер де тиісті міндеттерді сақтамайды. Базарларда, көшелерде бірнеше күн тұрған тағам, көкөністер тез бұзылады. Тауардың өтіп кеткенін қалайтын саудагерлер де тиісті ережелерді үнемі ескере бермейді. Не все родители одинаково. Барлық ата-аналар баласына бірдей қарамайды. Шек жолдары ауруы оңай дерт емес. Тіптен қауіпті деңгейге жеткізуі мүмкін. Көп адам оны ескере қоймайды. Маусымның 8-і мен шілденің 8-іне дейін айлық акция ұйымдастырылады. Акция аясында сала мамандарымен жиындар өткізіліп, шараны атқару, сауда орындарын бақылау жұмыстары қарастырылуда. Ал көпшілікке түсіндіру, ақпараттандыру шаралары жүргізілуде. Аталған дерт жуылмаған көкөністерден, тез бұзылатын тағамдар мен тұрып қалған тамақ судан пайда болады. Кейін кезде жұмыртқа мен тауық етінен де улану жиілеуде. Адамдар күнделікті тұрмыста гигиеналық талаптарды дұрыс сақтағаны абзал. Алдыңғы жылмен салыстырғанда жіті ішек жұқпасы және сальмонеллез аурулары бір деңгейде. Жіті ішек жұқпасы бұл вирустардан, қарапайымдылардан және бактериялардан таралатын балалар мен ересектердің ішек жолдарының бұзылуымен анықталатын жұқпалы ауру. Бұл жұқпалы ауру әлемде ең көп таралған жұқпалы болып есептеледі. Ауру жасталғамайды. Негізінен баланы қосымша тағамдармен тамақтандыру кезінен басталады. Санитарлық талаптарды 2015 жылы экономика министрлігі бекіткен. Белгіленген ережені қадағалау сақтау шарттары да осынау заң аясында жүзеге асады. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлемдік әдебиеттің ең қайғылы повесті саналатын Уильям Шекспирдің Ромео мен Джульетта шығармасы театр сахнасына қайта оралды. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры аталмыш қойылыммен кезекті маусымының шымылдығын жапты. Махаббат пен жауыздық, тәкапарлық пен тартысқа толы спектакльді арқа жұртымен бірге арнамыздың түсірілім тобы да тамашалап қайтқан болатын. Биылғы маусым театр ұжымы үшін өте табысты болды. Бірнеше шетелдік республикалық фестивальдерге қатысқан қарағандылық өнерпаздар жүлделі оралды. Осы жылы Тәттімбеттің 200 жылдығына арналып қойылған спектакльдерін Түркия елінің бірнеше ірі қаласында түрік тілінде көрермендерге ұсынды. Ал Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған фестивальде театрдың Ұлы Арман қойылымы сыншылардың тарапынан үлкен бағаға ие болды. Маусымның шымылдығын жабуға Уильям Шекспирдің «Ромео мен Джульетта» повесі таңдалып алыныпты. Себебі аталмыш спектакльге жастар тарапынан қызығушылық жоғары. «Ромео Джульетта» енді негізінде ең басты бұндағы мақсат жаңағы жастардың сол кездегі замандағы негізі махаббат қой, «Ромео мен Джульеттаның махаббаты». Махаббат қандай ол трагедиялық жаңағы шешіммен аяқталады. Шешімі екі Каполетти мен Монтекидің екі жаңағы ортаның келіспеуіне байланысты. Басты рөлдерді Нұрпейіс Абдураев пен Саягүл Тәшімбекова сомдайды. Қоюшы режиссері Дунай Еспаев. Маржан Ануар қойылымда Джульеттаның сүт анасын рөлін орындайды. Пьесаның желісі бойынша ол кісі актриса болуды армандаған. Сол себепті бұл кейіпкер өзіне жақын екендігін айтады. Сөзінше мінезді рөл болғандықтан сомдап шығу аса қиындық тудырмаған. Бұл Джульеттаның сүт анасын сомдаймын. Өзіме қатты ұнайды. Енді әлі жетпей жатқан жеріміз бар шығар, бірақ ойнай келе, жүре келе орнына келеді деп ойлаймын. Жастардың жалынымен сәтті шыққан спектакль жоғары дәрежеде өтті. Ұлы сезім үшін күресті шынайы көрсете білген актерлерге көрермендер қауымы қол шапалақтап алғыс білдірді. Алмас Мұзабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күнге келіп түскен ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42 06 49 байланыс телефонына хабарласуға болады.
Жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.